Қазақылықтың қазаны қайнаған өңірімізде ұлтының ұлы мұратын арқалап, жұртының жоқшысына айналған тұлға Мұстафа Шоқайдың құрметіне арналған республикалық ғылыми-танымдық конференция болды. Салмақты сараптама һәм тағылымды тың баяндамаларға толы болған шара мемлекет басшысының рухани жаңғыру мақаласының аясында ұйымдастырылды. Ағайын арасындағы ынтымақтан ымыра кеткен кезеңде түбі бір түркі жұртын бір арнаға тоғыстырған көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Мұстафа Шоқай сырдың саха перзенті. Сондықтан да болашақ ұрпаққа берер мол республикалық конференцияның өрелі өңірімізде ұйымдастырылуы заңды да. Мұстафа Шоқай алағыын тағдырмен арпалса жүріп, сүлдесін сүйреткен сүреңсіз қоғамда Түркістан мемлекетін құру идеясын ұстанды. Ұстанымын ұранына, ұранын шындыққа айналдыру үшін арда замат өмірінің соңына дейін мызғымас мұратына адал болды. Адамның нағыз болмыс бітімі сын сағатында көрінетін рас болса, Шоқайдың барша тағдыры сынақ пен қауіп қатерге толы ортада өтті. Күдігінен үміті зор жастық шағында да, тозақ алдында тұрғанда да, туған халқының атына өзі ұлықтаған үміт сенім иманға қылаудай ақау түсірмеді. Ол түрік дүниесі зиялысының тарихы мен тағдырына, қуанышы мен ренішіне саясаткер, ғалым, заңгер, күрескер, тіпті әлем азаматы көзімен қарады. Конференцияда тарихшы Тұрсын Хазіретәлі баяндама жасап, көкейдігендеген біршама мәселелерге тұшымды жауап берді. Әсіресе Мұстафа Шоқайдың бір рулы елдің не болмаса қара бастың сойылын соққан жан емес екендігіне тоқталды. Сонымен қатар тарихи тұлғаның саяси шешімдерін тілге тиек етіп, оны зерделеудегі шоқайтанушы ғалымдардың еңбегі туралы да толымды мәліметтер ұсынды. Ұлттық мүдде бар жерде Мұстафа Шоқай бар. Өйткені біз ұлттық мүддені, ұлттың рухани жаңғыруын Мұстафа Шоқайдың қоғамдық саяси қызметінсіз, оның шығармаларынсыз, оның тәуелсіздікке ұмтылған шақырған идеяларынсыз елестете алмаймыз. Ендігі кезекте осы ғылыми айналымға ұсынылған Мұстафа Шоқайдың орасан зор ғылыми мұрасын біз жастар арасында насихаттауымыз керек. Біз Мұстафа Шоқай тану арқылы ұлттық бірегейді, ұлттық тарихымызды, ұлттық тұлғалардың бірегейлігін тани түсеміз. Елдегі ашаршылықты, елдегі өтіп жатқан қуғын сүргінді ең бірінші шетелге танытқан ол Мұстафа Шоқай. Біз сол Мұстафа Шоқай арқылы тарихымызды, өткенімізді білуге, ұлықтауға итермелейді. Ғылыми танымдық шара барысында мемлекет және қоғам қайраткері Әбжәлел Бәкір Мұстафа Шоқайдың саяси қайраткерлігіне, иммиграцияға дейінгі және кейінгі кезеңдеріне қатысты қызықты мағлұматтар ұсынды. Елім деп арқа басын аязға артқан тұлғаның саяси көзқарасының қалыптасуына өскен ел, өскен жерінің тигізген әсері туралы әңгімеледі. Тәуелсіздіктің арқасында ғана біз Мұстафа Шоқайды тани бастадық, тәуелсіздіктің арқасында ғана біз Мұстафа Шоқайдың шығармаларын біле бастадық. Ал оған шейін Мұстафа Шоқайдың атын атаудың өзі өте қиындау болды. Мұстафа Шоқай жөнінде Жапонияның ғалымы Уяма Тимохито деген кісінің бір айтқаны бар. Ол айтады, мына ұлттық ұлт азаттық көтерілістің қозғалыстың қайраткерлерін, жетекшілерін атап, оның ішінде Әлихан айтып келеді де, осы жұлдыздың ішінде дейді Мұстафа Шоқай, бірегей орын алады дейді. Кешегі қызылдар мен ақтардың, таптар мен талай топтардың арасында жүріп, қазақтың намысын қайрап жігерін жаныған Мұстафа Шоқай ұлтының ұлы мақтанышы. Ел тізгінін ұстаған ердің құрметін ұйымдастырылған конференцияның түйін сөзі осы болды. Бекзат Есқалиев, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.